Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін медовик тортын дайындаймыз. Кремі пломбир өте нәзік, жұп-жұмсақ болып шығады. Менің рецептім бойынша дайындап көруге кеңес беремін. Бізге ұн, бал, сары май, секер, ас содасы және жұмыртқа керек. Ең алдымен ыдысқа сары май, секер, балды салып, водяной баняға қоямыз. Осылай секер мен сары май ерігенше қайнатамыз. Енді ас содасын салып, аппақ болып көтерілгенше араластырып тұрамыз. Енді газдан түсіріп, жұмыртқаны салып, тез-тез араластырамыз. Үстіне ұнды сала отырып, тағы да жақсылап араластырамыз. Целлофанға ұн сеуіп, осы массамызды сонда салып илейміз. Қамырымызды тоңазытқышқа 1 сағатқа салып қоямыз. Енді пломбир кремін дайындаймыз. Ол үшін бізге сливки, қаймақ және сгущенка керек. Ыдысымызға сливки мен қаймақты салып, миксермен соғамыз. Осының үстіне сгущенкамызды құйып, тағы да жақсылап миксермен соғамыз. Пломбир креміміз дайын. 1 сағаттан соң қамырымызды алып, 7-8 бөлікке бөлеміз. Пергамент қағазына ұн сеуіп жаямыз. Формамен кесіп алып, қызып тұрған пеште 180 градуста шамамен 5-6 минут пісіреміз. Қождарымыз дайын болды. Енді қождарымызды осы форманың ішіне жинаймыз. Креміңіз сұйық болса, 6-7 ас қасық салыңыз. Менікі қою болған соң, мен 3 қасықтай салдым. Енді осылай формамен тоңазытқышқа 5 сағатқа қоямыз. Креміміз сіңді. Енді формадан шығарып, қалған кремді жағып, өз қалауыңызша әрлеуге болады. Медовый тортымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған Дана. Менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.